Ерлігіңіз ақында тоқтап өттік. Енді һәр бір инсанның өмірінде ол ер адам болсын, ол қыз бала болсын, бәрібір де ең дәстүрлі сол шаңырақ құрған уақытлары, қиыншылық, қуаншылы тәрбиелері оған да көп болады. Һәм оған сабырлылық етсе ғана сондай үлкен нәтижеге, бақытқа ерседі. Менімше, сіздің де өміріңізде ондай уақиялар болған. Келін сол хақында тоқтап өтсек. Яғни бұндағы мақсат сол бізді тамашалап отырған қыз балаларымызды жаңа тұрмысқа қадем басып отырған жаңа тұрмыс босағасына қадем басып отырған жас келіншектерімізді сабырлылыққа шақыру десек қателеспеген боламыз. Яғни сол шаңырақ құрғаннан кейін өміріңізде сол бүгінгі күнде шаңырағыңыз жақсы, яғни артқа бәрібір де тарихты есейміз, артқа бір нәзер аударғанда бүгінгі күніңізге шүкіршілік айтасыз. Сондай уақиялар болған ба өміріңізде, яғни қиыншылық көрген? Көп болған. Енді өзі әр бір минеттің арқасында, әр бір қиыншылықтың арқасында не дейді, мазал жақсы күндер бар дейді ол. Мен өзім анамның анасы әжемнің қолында көбінше тәрбие алғанмын да. Содан мен көп сабырлықты үйренгенмін деп өзім айта аламын. Негізі шаңарақтан сақлап қалу хаял адамның қолында деп айтады ғой. Негізі мен оған онша қосылмаймын да. Екі тәріптенім теңдей болу керек деп ойлаймын. Тек мен азыр бір заты азыр ойыма келді да. Уақытында біздер квартирада тұрғанбыз. Квартирада тұрған уақытымызда сол уақытлары бұдан неше жыл алдын ғой енді. Квартира пұлымыз күннен бұрын келіп тұрады да 100 мың сомнан еді квартира пұлымыз. Өмірлік жолдасым айтатын енді бізде қашан жайлы боламыз, қашан машиналы боласыз деп өмірлік жолдасымнан сұрайтын едім. Сол уақытта өмірлік жолдасым айтқан еді: «Әсел, сен еш уақытта еш нәрседен қорықпа. Мен өзім саған сөз беремін, айына саған 1 миллион деген шығар деймін, 1 миллион пайда келіп тұратындай дәрежеге барамыз біргелікте» деп. Сол өмірлік жолдасым маған көп нелерге түрткі болды да, сол айтқанына уже менде де бір жағына 50-50 деп айта аламын да. Өмірлік жолдасым айтты, мен сразу соны өзіме қабылдап, мен оған сенім білдірдім да. Адам бір жағына сенім білдіріп үйрену керек та. Сенім білдірдім, одан кейін ол көп әйтеуір әрекет еттік біргелікте. Өмірлік жолдасыма мен де сол жаңағы айтқаныңыздай сабырлы болу керек дейді ғой. Сол хаял қызларымсам сабырлы болып, өмірлік жолдастарымсам сабырлы болып, біргелікте қожалық болып кету үшін бір біріне жаңағыдай имканият жаратып, әмме затты естілей бермей. Мен бұрынғы қиналғанларымды онша естілегім келмейді расын айтсам деп. Оларға, адамдарға да айтқымам келе бермейді да. Тек қуанышты күндерім ядымда қалуын қалаймын. Дұрыс айтасыз. Сізден бұны сұрап отырғанымыздың себебі сол жоғарыда айтқанымыздай хаял қыздарымызды сабырлыққа шақыру. Себебі бес бармақ бірдей емес, әркімнің мінез құлқы бар, өзіне жараса табиғаты бар. Сізден және бір нәрсе сұрамақшымыз, яғни өзіңіздің жеке пікіріңізді айтып кетсеңіз, бүгінгі күнде қыз балаларымыз болсын, жас қыз келіншектеріміз болсын, оларда сабырлылық қай дәрежеде сіздің қиялыңызда? Шаңырақта, яғни өзінің жеке өмірінде? Не айта аласыз бүгінгі хаял қыздарымызға? Хаял қыздарымызға қазір не айтатын болсам бар ғой, мен біреудің сыртынан мынандай пікір етіп айтқым келмейді. Әркімнің өзінің пікірі болады. Бірақ мен ойлауымша, қазір көп қыздарымыз, даже келіншектеріміз инстаграм несіне көп байланып қалып отырды да. Инстаграмға қарап тек хаус етіп мынандай. Инстаграм негізі бар ғой, адамның ойын бірінші болып бұзады. Себебі адамның қалбі бар ғой, көрген сайын олар жетіскерлікте жүрді, біздер жетіскерлікте жүрген жоқпыз, неге біздер істей алмаймыз ба деп өзінің қалбін ауыртып тастайды да. Түскінлікке түседі. Уже өздерін уже инканиятларын шекаралап тастайды. Мен ойлаймын, өзіне көрсін, яғни өзіне ұнаған нелерін көрсін, көріп болып соның пайдалы тәрбиелерін алып өзі тәжірибеде істеп көрсін, өздерінің үстінде ізденсін, істесін.
Егер керек болса, жұмыс істесін. Со Инстаграмдағын көрсетіп отырған мысалы көпшілік тап 50% өмірін көрсетеді деп ойлаймын. Оларда мысалы қиыншылықтары бар. Біреулерінікі дұрыс, біреулерінікі жағдай өтірік өмір дегендей де. Сонша көп сен қалмауыңызды мәслихат еткен болар едім. Мен өзім Инстаграмда айтып кетейін де, маған бір кеншек жазады да. Мен сондай-сондай енеммен келісе алмай қалдым. Siz kalay ne alasız, kalay yol tutasız, sonday boğanda dedi. Şimdi her kimden ömürü her türlü jan, siz aytkan dey, biz parmaq ten dey emes de. Men aytaman, hamme kateşilikte atraptan izlemi adam birinci özünen izlew kerek de. Özünen izlew kerek, kay jerde kateşilik isledim. Instagram'na, mağan sonday sapşenele kese, men sırazı onun akkauntına kırp köremen. Kanday, уже белгілі. Бір қыздың мысалы 3000 подписчигі бар. Өзі подписация ете берген да, жаңағыдай ойындарға қатынасып. Мысалы, сол 3000 нені көремен дегенше сіз қанша уақытыңызды жоғалтасыз? Кемінде 1 сағат уақытыңызды жоғалтасыз. 1 сағаттың ішінде қанша кітаптың қанша бетін оқисыз? Еш болмаса қанша жұмыс істейсіз? Қанша мысалы енеңізге жақсы сөздер айтасыз? Қанша өмірлік жолдасыңызға жақсы сөз айтасыз? Ал сіз не қыласыз? Жақсы сөз айтудың орнына жақсы өмір жасап отырғаларды көріп, өзіңізге неге менде ондай емес деп өзіңізге өзіңіз көліңізді ауыртасыз. Сол үшін мәслихатым өздеріңізден көрін. Һәр бір нені несін ізінде әлбетте өзіңіз болады. Өздеріңіздің үстіңізде ісілеуден, ізленуден тоқтамауыңызды мәслихат еткен болар едім. Дұрыс айтасыз. Инстаграм туралы өзіңіз сөз бастап кеттіңіз. Хақиқатында да бүгінгі күнде көплеген инсталар Инстаграмда өзінің сол жеке өмірінің ең қуанышлы, мазалы жерлерін салады десек те болады. Һәм оны көрген һәр бір инсан, қыз бала болсын, ұл бала болсын, хәуес етеді. Һәм сондай болғысы келеді. Дегенменен екінші тарапы бар. Һәр кімде имканият шекленген, жетерлі емес, кімдердіңдір имканияты бар, кімдерде дұр шекленген жоқ десек те болады. Солардың бірі ретінде бір нәрсені айтып кеткім келіп тұр осы орында. Яғни бүгінгі күнде Тиканың сол қыздарымыз, яғни қыздар хақында көрсету болғаннан кейін қыздар хақында сөз етуді өзім көп әрекет етемін. Дәбдебелі тойларға көп қызығады. Бүгінгі күнде ол республикамыз бойлап шыда не дейді бүгінгі біздердің тілімізбен айтқанда сол дәбдебелі тойлар қазір трендте дейді ғой. Трендте дейді. Сіз оған пікіріңіз қандай? Мен оларға мен өзім апай болған жақсы көремін. Өмірлік жолдасым сондай. Апай болған жақсы көреміз. Мен ондайларға қарсымын. Олар хақында айта алмай ма, енді біреулердің жалғыз перзенті болады, біреулердің жалғыз қызы болады. Бірақ бәрібір енді кемпір тәрбиесі болғандықы ма, бізді ысырапкершілікке онша не қылғым келмейді арасын айтсам. Мен ондайларға қарсымын, менің жеке пікірім өзім. Рахмет. Біз өзіңізбенен бірге кетеді әжайып сәубет құрдық. Енді нәубеттегі сұрауға өтсек. Исплермен деп көрсетуіміздің басынан міне қазіргі һәр бір сәубетіңізде де исплерменнің сөзі ретінде айтып отырсыз, себеп исплермендер ешбір уақытын заяға кетірмейді. Исплермен болу үшін тикарынан материалдық жағдай керек бұл, бірақ та мен естемін сол исплерменлік тарауын ешқандай материалдық жағдайсыз, яғни ақшасыз да бастауға болады дейді. Бұған келің өзіңізден жауап алсақ. Болады. Қалай бастаймыз? Қалай бастаймыз? Ал егер сіз жұмыс істеуді қалап отырсыз, сізге ең бірінші орында не керек? Сол істелеген жұмысыңызды толық біліп үйреніп шығыңыз керек. Сіз оның үшін не істейсіз? Сіз сол жерге жұмысқа кіресіз, үйренесіз, не дейміз, тәжірибеде көресіз де, бірден мысалы мен келген қасымдағы жас қызлар балаларға да айтамын. Мен себебі өзімнен істеп шығып кеткен бір-екі адамдар болды, жаңағыдай бірден уже үйреніп алдым дейді де, азғантай істеп шығып кеткеннен кейін уже кредит алып, магазин ашып тастағандарым болды. Демек, сырларын біледі, өзінің тәжірибесіне сынап көреді. Әмме уақытта адамның, енді айтып кетейін де, адамның өзінің бір ұстазы болу керек. Ұстазы болу керек, ұстазының жаңағыдай разылығын алу керек. Одан кейін ұстаз болса, ұстаз өзі шәкіртілікке алғаннан кейін өзі жаңағыдай имканияттарды неғылып береді.
дейміз? Шаратып беруге әрекет етеді. Негізі һәр бір инсанның мысалы, хәзір іспілермен болғыс келеді ғой. Көпшілік әзір енді ойлайды. Ал іспілермен болса, пұлың көп болады деп ойлайды ғой. Егер инсан бар ғой, өзінде ең бірінші қалеу болса, һәмме затқа жетеді. Сол ешқандай пұлсыз, жағдай несіз, несіз ашуға бола ма дегенде, бірінші орында адам жұмысын жақсылап үйреніп алу керек. Сол істей жақ тарауын жақсылап оқып, үйреніп, біліп, кенен өзіне ұстаз таңлап алу керек. Сол ұстаздан жол жоба сұрап, жағдай разылығын алып, істесе азғантайдан болса да басылайған жақсы. Қорқып отырмау керек. Азғантайдан болса да басылап көру керек. Тәжірибеде көрмегенше ешкім ешнәрсе айта алмайды да. Тәжірибеде көру керек әрбір затты, не? Демек, ұстазы күштінің ұстамы күшті. Істің көзін әлбетте білу керек. Осы орында бір сұрау мен жүзденіп кетейін. Ең соңғы сұрауларымыздың бір десек те болады. Өзіне ұстаз таңдау керек деп айтты. Сіздің сол жеке социал тармақтарыңызда сізді тамашалайтын, сізге хәуес ететін хаял қызларымызда аз емес. Сізге хәуес етіп сол мен сізге шәкіртлікке түссем деп қызлар келсе, осы іліп кетеді ау, алып кетеді ау десе, демек сіз ұстаз болуға қарсы емессіз. Жоқ, ешқандай қарсы емеспін. Мен қазір шәкіртім бар өзімнің. Жақында енді Қожайлы районнан Жасмина маркет филиалын ашқанбыз. Сол шәкіртімді сол жаққа жібере жатпыз. Рахмет, демек нәтиже жоғары. Жоғары. Рахмет. Демек, бізді тамашалап отырған хаял қызларымызға және бір имканият десек те болады. Өздеріңізді сол іспілерменлік тарауында сынап көргіңіз келсе, Әсел Айбековнаға келіп, өзіңізді сынап, іскерлігі дауамында, оның сынағынан өтсеңіз, әлбетте, сізде осындай жетістіктерге біргелікте ерсесіз. Рахмет, бүгінгі қыздар хақында көрсетуіміз оға да сұрауларға, жайып, шуапларға бай болды десек, еш қателеспеген боламыз. Қыздар хақында көрсетуіміздің бүгінгі байрам санында Әсел Айбековна менен басылағанымыздың жүді қуаншылымыз ұсы жаңа жылда жаңа шойбарлар менен бізді тамашылау отырған әр бір хаял қыз іспілерменлік тарауында өздерінің әуметлерін сынап көріп, алда уақытта жоғары нәтижелерге ерсуіне тілеклесіз. Сол орында келін халқымызға өзіңіздің байрам тілектеріңізді білдірсеңіз, көрсетуіңізге берілген және де сізге қоюымыз керек болған сұрауларымызда өз жұмағына жетіп қалды. Рахмет, Сахида, сол мұрат үшін, сол расын айтсам, қуаншылымын, үсінде Атылы телеканалының, үсінде хаял қызлар үшін, үсінде передачылар шығарған екен. Себебі қазіргі заманда хаял қызларымыз үсінде нелерде көріп, өздеріне әйтеуір азғантай болса да бір пайдасын, пайдалы тәріплерін өзіне алса, жақсы болады деп ойлаймын. Халқымызды таза жылменен әмменізді құтлықтап қаламыз. Таза жыл әмменізге таза бақыт, әумет, құт берекетте толы жыл болсын. Халқымыз бай болсын. Рахмет. Сіздің де алдағы жұмысларда шаңырақлық бақыт, және де жұмысларыңызда тек қана табыслар яр болсын. Іспілерменлік тарауында жүргізіп отырған әр бір ісіңіз, әр бір жойбарыңыз жақсы-жақсы нәтижелерге сізді жетелей беруіне шын жүрегімізден тілеклеспіз. Қымбатлы уақытыңызды ажыратып, бүгінгі қыздар хақында көрсетуімізде мейман болғаныңыздан біз оға да қуаншылымыз. Рахмет. Демек, әзізлер, өздеріңіз көріп қуасы болып тұрғаныңыздай, бүгінгі АТВ телеканалымыздың қызлар хақында көрсетуі ұсының менен өз жұмағына жетті. Бүгінгі көрсетуіміздің мейманы іспілермен бақытлы, ана бақытлы өмірлік жолдас Әсел Айбековна болды. Һәм оның әжайып сұрауларымыздың тиянақлы жауапларын өздеріңізге жеткеріп бергенімізден біз де шексіз қуаныштымыз. Осы орында болса, бәршеңізді және бір мәрте келтірген жаңа жыл байрамымен құттықтаймыз. Қызлар хақында көрсетуіміздің кезектегі салалары өздеріңізбенен байрам кейпиятында өтетұғын болады. Солай екен, әр бір санын өткермей көруіңізді ұсыныс етеміз. Осы орында болса, көрсетуімізді түсіруге жақыннан жәрдем берген Эдисон ресторанына қала берсе, бастаушы образын жаратқан Каприз гүзалдық салонына өзіміздің шексіз миннеттарлығымызды білдіреміз. Әзізлер, сіздермен қоштаспаймыз. Қыздар хақында көрсетуінің кезектегі санларында сау саламатлықта дидар көріскенше аман болыңыз. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова